Атырау облысына қарасты Құрманғазы ауданы әкімінің бұрынғы орынбасары Өркен Тәжібаев пара алып алаяқтық жасаған үшін сотталды. Оған 2 миллион 750 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Былыққа белшесінен батқан экс-орынбасары мемлекеттік қызметтен де өмір бойына шеттелді. Билігін асыра пайдаланған ол кәсіпкерлік қызметте заңсыз араласқан, әрі өндірістік кооперативтердің біріне 500 мың теңге шығын келтірген. Сондай-ақ ауданның аз қамтылған тұрғындар үшін медициналық маска сатып аламын деген желеумен кәсіпкерлерден 125 мың теңге алып өз қажеттілігіне жұмсаған. Енді аудан әкімі бұрынғы орынбасарының заңсыз әрекеті үшін қызметінен кетпек. Бірінші басшы айыптау үкімі күшіне енгеннен кейін 10 күнтізбелік күн ішінде отставкаға кету міндетті.